Біз мына жерде өзіміздің ауылдың әкімін өзіміз сайлай алмадық. Мына ауылдың жастары группа құрылып, әрбір 2 сағат сайын постқа тұрып жатыр балдар. 80 тоннадан 120 тоннаға дейін. Не деген сұмдық, вагоннан үлкен алып жүрген көліктер, ә? Мына жастарымыз да бар, үлкендеріміз де бар, үндемей отыратын адамдар жоқ. Барлықтары білімді, құдайға шүкір. Мынаның бәріне шыдай беру, қашанға шыдаймыз енді? Өзгеретін кез Сұрам, келді иә, ғой енді. Иә, сұрамаған балаға емшек бермейді дейді. Мына жердегі көрші ауылдардың бәрінің проблемасы мына карьерлер. 27 карьер бар, оның ішінде заңды бір алтау ақ өткенде. Бұл жерден бүкіл Шымкент халқыны сумен қамтамасыз етіп отыр. Қазір уже сулары таусылып, бұлардың ана арнаға барып, ана бұлақтың аузына барып, насостарын бүйтіп қойып жатыр. Ертең не болады? Үлкен катастрофа бұл. Судың арнасының бәрі қашып жатыр. 30 метр, 40 метрге дейін қазып тастаған ана карьерлерді. Добывающие компании, они должны брать на себя ответственность за социальную структуру, за содержание дорог.